Бұл қаланың орталығындағы Абай даңғылы бойындағы орналасқан тұрғын үйлердің ауласы. Тұрғындар бір аптадан бері қоқыс жинайтын техниканы күткен. Қоқыс жәшіктері сыймай, тұрмыстық қалдықтар тасып төгіліп жатыр. Иесі қолқаны қабады. Білмеймін, не болатынын. Басқа компания алып атты дейді ғой, рудит жан. Шығарады. Келіспейсіз бе? Келіспеймін, қасында боққа қалып отырғаным. Қалай болады? Дұрысталады шығар. Төлеп тұрып қой. Мен не істейтін. Айына қанша теңге төлейсіз? Айына адам басына 2-3 теңге. Магазинде де әкеледі. Мына үйлерден әкеледі. Мына үйлерден обал вообще үйлерге. Неге бастар жақсы болса енді үйлерін қасы ұйқы мейді. Айтшы ана, әкімнен басы бәріне. Коммунальный осы енді келді ана жерге. Сол бәріне айт ана, үйлеріңе бір-бір бөлдіңдер деп. Сөйтіп жаңа. Мына деген ұят қой, масқара ғой. Сіз кім болсаң көресіңдер, мына магазиндерді көрмеңдер. Магазиндерге көру үшін иә, мына жерде магазиндер бар ма? Олардың бәрі өзінің несімен апарып жүр ғой иә, күшімен. Олар әкеліп тастайды, адам болмағасын. Мына жерде адам тұру керек, бірақ ақшалы біреу тұру керек. Әкіметтен не істеп отырып. Қоқыстың үйіліп жатқанына қалалық әкімдік хабардар. Әкімдік өкілдері қоқыс шығарушы серіктестіктердің жабылып қалуына байланысты мәселе туындап отырғанын айтады. Тұрмыстық қалдықтарды шығаруға арналған техникалар үлгермей жатыр. Осыдан бір ай бұрын қоқыс мәселесіне байланысты құрылған жедел штаб әлі жұмыс жасап жатыр. Екі компания жабылғанмен мәселе шешімін тапқанша басқа компаниялар қоқысты тегін шығаруда. Сондықтан тұрғындардың дүрлігуіне еш негіз жоқ дейді шенеуніктер. Ескі мекеме емес, ол УКА 27 мына басқару компаниясы 27-ші, ол мына Тазағала компаниясы жабылғаннан кейін мына біз мына үш компания осы қоқыс шығарумен бекітіліп айналысып жатыр ғой. Енді оның да мына өзінің техникалық базасының жеткіліксіздігінен және де қосымша қазір олардың бұрынғы шығарылмаған аумақтарымен мына біз саябақтардан көп сол жақтан қоқыс көлемі қосылғаннан кейін ауданы қоқыс шығаратындықтан содан өзінің мына жұмыс күшінің жеткіліксіздігіне байланысты графикке енді сол үлгеруі енді шамалы қолайсыз болып отыр. Жергілікті әкімдік қоқыстың мәселесін тарифті көтеру арқылы шешуге ниетті. Ақыны өсіру әлі ұсыныс негізінде ортаға салынып, талқыланып барып, шешімін қабылданбақ. Қазір бір адамға қоқыс шығару үшін 104 теңге төленеді. Баға қаншаға көтерілетіні белгісіз. Әзірге қала әкімі Мамыр Абдуллиннің тапсырмасымен штаб мүшелері тұрғындардың арыз шағымы бойынша жұмыс жасап жатыр. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.